Міне алдыларыңызда қиярлар. Алдындағы видеоларда айтқан болатынмын. Жеке отырғызып, жерге отырғызамын деп. Сол қиярларды отырғыздым. Міне топырағын ерекше болып тұруы. Осы өз жерінен шұңқыр қазып жібердім да, жаңағы құммен әмбебап топырақты дүкеннен алынған екеуін араластырып, осы шұңқырға осы қиярларды салғаннан кейін қасына 1-2 қалақшадан кішкентай салып жіберіп отырдым. Өйткені құм ептеп болса да қатып қалмауға әсер етеді. Енді аздау болуы да мүмкін, бірақ дегенмен де кішкене болса да жаңағы тамырларына жақсы ауа барып тұрсын, қатты тас болып қатып қалмасын деген оймен өстіп жаңағы қиярларға осылай салып шықтым. Міне ерекше түс болып тұрғаны сол, сарғыш тартып тұрғаны, қоңырқай тартып тұрғаны. Негізі бәрін отырғыздым да, бәрін болғанда әлі шықпағандар да бар. Міне жаңағы еккен жерде осылайнан отырғызғандарды өстіп алдым шанышқымен. Енді мына жерлерді суарып қойдым. Бұлардан тағы шығуы мүмкін. Негізі бұлай біреу-ақ міне қалған. Және ептеп, мысалы біреу көтеріліп келе жатыр. Ал қалғандары шығу керек, шыққандарын кейін отырғыза жатам. Негізі осылай отырғызып қойдым. Міне лампаларды жағып қойдық. Міне осы рядқа ғана қазір жағып қоятын шығармыз бүгін түнде. Білмей тұрмын. Қазір әлі далада күн жарық. Мынау қалай жанып тұр деп, осылай қаншалықты қазір видеоға түсіргенде көрініп тұра ма, осы лампалар туралы да айтып кетейін деп әдейі жақтым. Енді кешкілікте қалай болып тұратынын білмеймін. Сол бір үміт бар да, кешкілікте жанып тұрса, жаңағы қиярларым қатты ұзарып кетпей ма деген сияқты осындай үміт бар. Енді қиярдың бір жаңағы ұзарып кеткені, жаңағы мынау сабағының ұзарып кеткені негізі дұрыс емес. Өткен видеода айттым ғой, қызанақтікі іштен етпейді, ұзара берсе болады, жан-жағынан тамыр шығады. Менің білуімше қиярдан ондай тамыр шықпайды. Шыққан күннің өзінде, мысалы, мүмкін шығып қалса да, ондай жаңағы жан-жағынан керемет бір қаулап шықпайды. Енді мен көрген видеолардан мен танып білгенім осы қияр туралы, негізі жан-жағынан тамыр шықпайды деп айтады. Сондықтан да қатты ұзарғаны бізге қолайлы емес, қолайсыздық туғызады. Сонда да енді ол ұзарып кетті деп далаға шығарып қоймайсың ғой, сондықтан ептеп тереңдетіп отырғызуға тырыстым. Содан жаңағы қатты шығып тұрса, тереңдемей тұрса, осындай жан-жағына қосымша тағы топырақ салып жердім. Енді келешекте қалай өседі, осы лампалардың әсері бола ма, сонысын келешектегі видеолардан көре жатамыз. Бүгінше енді жағып қоятын шығармыз, білмеймін, оны келесі видеоларда айтам. Жағып қойдық па, не істедік? Осы лампаларды жағып қойып, осы бойларының жақсы өсуіне әсер етіп жатса, өте бір жақсы болар еді. Сол. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлеметте болыңыздар. Менен жаңа видео күтіңіздер.